Армысыздар, қымбатты ақтөбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері. Біз сіздермен сағынып, студияға мен қайта оралдым. Барлығыңызға қайырлы таң деймін, көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Әрбір аралап атқан таң, әрбір отбасыға құт береке алып келсін деген таңға ақжарма тілегімді арнай отырып, бүгінгі таңғы эфирімізді бастаймыз. Сіздермен бірге мен бір сағат көлемінде эфир тізгінде болатын Эльмира Көшекбай. Құрметті көрермендер, біз керемет ән тыңдап, көңіл-күйімізді көтеріп, сергіп, арнамызға қайта оралдық. Бүгін 2-ші ақпан, күн бейсенбі. Ақ боранымен есте қалатын қыстың 2-ші айы ақпанға да табан тіредік. Әр күннің өзіндік ерекшеліктері бар. Бүгінгі күн, мысалы, әлемде қандай күн дейтін болсақ, ақшта суыр күн екен. Ал Европада балауыз шам күнін атап өтеді. Кәдімгі майшамға арналған атаулы олардың мерекелері бар. Біздің халқымыздың да түсінігінде от ол тіршіліктің белгісі ретінде қарастырады. Мысалы, біздің дәстүрімізде келін түскен кезде отқа май құйып, оны тұтатып жатамыз. Бұл жаңа шаңырақ көтерілді, түтіні түзу отбасы болсын деген ырымнан пайда болған.
Жалпы отпен аласта ол тіл көзден сақтайды деген түсінік қалыптасқан ғой біздің халқымызда. Европа халқыда осындай наным сенімнің себебінен арнайы майшам күнін атап өтеді екен. Жалпы әлемдегі мерекелердің маңыздысы да, ақылға қонымдысы да, қонымсызы да жетерлік. Әр күн әртүрлі есте қалады. Ақшта бүгін суыр күні аталып өтілсе, 2 ақпанда кейелдерде кірпі күні де тойланады екен. Қызық, иә? Кәдімгі жануар. Кірпіге арналған бір мерекел арнайы күн бар. 2000 жылдық тарихы бар, атаулы күн осынау Рим дәуірінен бастау алады. Бір қызығы, осы күнді атап өтетін халықтар 2 ақпан күні ұйқыда жатқан кірпілерді оятып, олардың әр әрекетін бақылауға алатын көрінеді. Солардың әрекеті, қимылын, ауа райының қандай болатын соған қарап болжайды екен. Біздің өңірімізде де бар ғой, мысалы, әрбір жануарлардың иттің, мысықтың әрекетіне байланысты ауа райының қандай болатындығын біледі. Ал Рим елдерінен бастау алған осындай белгіде кірпі күн атап өтеді екен. Сол әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа деген осыдан шыққан шығар. Суыр күн дәл осы 2 ақпанда атап өтетін елдер бұл мерекені 1886 жылдан бері тойлап келе жатыр екен. Қызық, иә? Күні бүгінге дейін бұзылмаған. Ал жаңағы 2 ақпандағы майшам мерекесін тойлайтын қауымның түсінігі бойынша, бұл күнді қызыл түсті шарап немесе сусын ішетін қыз-келіншектер жаз бойы дені сау әрі әдемі болып жүру үшін ойлап тапқан. Бұл күні жалпы олар үшін әйелдердің мерекесі ретінде тойланып, үйдегі барлық шаруаны ер адамдар атқарады. Қызық, иә? Біздің елімізде де сондай бір мереке болса. Қызық қой. Бір мерекені белгілеп қоямыз бір датаға. Одан кейін сол күні әйелдер барлық шаруадан босатылып, керісінше ер адамдар үйдің тірлігінің барлығын атқарып, әйелдер бір демалып қалатын еді. Осындай керемет бір мейрам ойлап тапсақ өзіміз. Жалпы енді әдеттегідей ай күнтізбесін айтып болатын болсақ, бүгін тауешкі белгісіне арналады. Астролог мамандар дәл бүгін алаяқтардың құрбаны болмас үшін барлық күмәнді ісіңізді басқа күнге қойыңыз деген кеңес береді. Арандатушылардың құрығына түсіп қалудан сақ болыңыз деп тағы да ескерту жасап жатыр. Келер күннің қандай болмағы да бүгіннен басталады. Ал дәл қазір жұлдыз жорамал айдарына кезек берейік. Назарларыңыз экранда болсын. Егер сіз физикалық формада болғыңыз келсе, оны бүгіннен бастаңыз. Бүгін жаулармен ойнаудан қорықпаңыз, сәттілік сізде, қазірдің өзінде жоғалған нәрсені қайтаруға тырыспаңыз. Егізде. Бұл кеш аспаздық эксперименттер үшін өте жақсы, жақындарыңыз сізді бағалайды және мақтайды. Біраз мәселені шеше аласыз. Шаян. Бүгін шаяндар өздерін басқара алмайтын кеме сияқты сезінеді. Алайда сабыр сақтап, бәрін ашусыз шешуге тырысыңыз. Арыстан. Сіз бүгін өзіңіз үшін ең жақсы жұлдызнамашысыз, психологсыз, әрі көріпкелсіз. Сондықтан денсаулықты сақтау үшін және өзіңіз қалаған нәрсені алу үшін тек өзіңізді тыңдаңыз. Сабырлы болыңыз. Бикеш. Өз көзқарасыңызды егде жастағы адамдарға дәлелдемеңіз. Реніштіп алуыңыз мүмкін. Таразы. Таразы бір нәрседен бас тартқыңыз келсе, екінші нәрсе үшін қорықпаңыз. Бұл таңдау сізді қуантады. Бұл күні таразыға арналған күнделікті жұмыстар қиынға соғады. Бейтаныс адамдардың ұсыныстарынан бас тартыңыз. Сарышаян. Егер жұмыстағы әріптесіңіз сізді тағы да әліп тиіспекші болса, оны елемей дәл солай жауап бере аласыз. Біраз уақытқа дейін ол сізден қалып қояды. Көп ақша жұмсамағаны абзал. Мерген. Бүгін сіз қарсыластарыңыздың көңілінен шығатын ымыраға келуге бұрынғыдан бетер бел буыңыз. Және мәселелерді шешуде дәл осы әдісті пайдаланыңыз. Тауешке. Мақтан еткен жақындарыңыздың назарында боласыз. Теледидар немесе фильм көру сезімтал тауешкілерге қайға келеді. Су құйғыш. Егер сізде бірдеңе ойдағыдай болмаса, ренжімеуіңіз керек. Оны ертеңге қалдырыңыз. Жалқаулықтың ықпалына түссеңіз, кейінірек жоғалған уақыттың орнын толтыра алмайсыз. Балықтар. Бүгін сіздің жолыңызда ұзақ уақыт бойы күткен сіздің тірегіңіз бен өміріңізге айналатын адам жолығу мүмкін. Мүмкіндігіңізді дұрыс пайдаладыңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, біз жұлдыз жорамал айдарынан оралдық. Жаңа таң бағдарламасының тізгінде мен Эльмира Көшекбай. Біз бағдарламамызды әрі қарай пайдалы ақпараттармен жалғастырамыз. Үйі бардың күйі бар демекші, біздің бағдарламамыздың бас демеушісі K7 Group құрылыс компаниясы бар екендігін тағы бір мәрте есіңізге салып өтейік. Қазіргі кезде ауа райының қолайсыздығына қарамастан компания өз жұмысын жалғастырып жатыр. Себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып, өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама.
компания салып жатқан Әлия тұрғын үй кешенінен баспаналы үшін 100-ден адам кезек күтуде. Батсек ауданда салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспаналы оға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін кесен құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалға болады. Байланыс телефоны 8-747-207-0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазия Жұбанова көшесі 13-ді мекен жайында орналасқан. Осы жерге мекен жайға барып, ұялу туралы үй баспанаға бағыт алуларыңызға болады. Тағы да пайдалы ақпараттармен жалғастырамыз. Жалпы қалада кәсіпкерлер мен енді ғана кәсіп бастауды жоспарлап жүрген жандар жетерлік. Сондай жандарға кеңес беретін орталықтың бар екендігін естеріңізге салып өтейін. Өйткені қазіргі уақытта бәріміздің де жасыратын жоқ қаржылық көмекке зәруіміз. Қаржылық сауаттылығымыз төмен. Бұл салада арнайы диплом бар адамдарда қаржы саласының кеңесшілерінің пікіріне құлақ асады екен. Ендеше назарларыңызға профсервис орталығы туралы ақпаратты ұсынуды жөн көріп отырмыз. Кәсіпкерлік саласы бойынша бұл орталық жеке кәсіпкерлерге салық бойынша бухгалтер есептерді қалай жүргізу керек деген мәселелер бойынша толыққанды кеңес бере алатын сенімді орталық болып табылады. Профсервис компаниясы Батсек ауданында 5-ші үйдің 4-ші кеңсесінде орналасқан. Байланыс телефоны 8-707-858-99-29. Туған күні отбасылық мереке немесе өзіңе жаныңа жақын жандарға сыйлық таңдау да оңай іс емес. Мұндайда әрине Түркия сауда дүкендерінің ұсынатын жеңілдіктерді ескере отырып, сыйлықты осы жерден де таңдап алуға болатындығын естеріңізге саламын. Ағаштан жасалған бұйымдарды қол жетімді бағамен ұсынады. Бұдан бөлек осындай керемет сыйлықтарды жеңілдікпен сатып ала тұрып, дүкенде ұйымдастырылған лотерея ойындарына қатысуға мүмкіндік аласыз. Сапалы әрі ұнамды сыйлық алып, кейіннен ұтыс ойынның жеңімпазы тануыңызға әбден мүмкін. Мереке күндері дүкенде әртүрлі жеңілдіктер қарастырылған. Ақпан айындадан аязды күндер көп болады деп күтілуде. Қыстың соңғы айының алғашқы күні бүгін таңертең 18 градусқа дейін аяз болды. Жалпы ақпан айында аязды күндер өте көп екен. Осындайда астыңдағы көліктің жүйткіп тұрғанына не жетсін, я? Ең алдымен көліктің әйнектері жарқырап тұрса құба-құп. Көлік әйнектеріне кепілдік беретін бірден-бір компания Nord Class. Көлік терезелері жарылып, сызат түскен жағдайда көмекке келетін компания өз қызметі үшін кепілдіктер бере алады. Автокөліктердің кең ауқымды ассортименті 312-ші атқыштар дивизиясы көшесіндегі 24А мекен жайында орналасқан. Бұл мұздақ балалардың сүйікті асы. 33 пингвин сауда желісі ең танымал, ең дәмді, өте дәмді бұл мұздақтардың 70-ден астам түрін ұсынады. Мұндай кең таңдау әлі қалада еш жерде болмаған. Пингвин 33 сауда желісі Керуен Сити мен Ақтөбе мол орталықтарының 2-ші қабатында орналасқандықтарын естеріңізге сала кеткім келеді. Тауық аяқтары 1133 теңге. Деп айраны бар жоғы 333 теңге. Бұл өзге дүкендермен салыстырғанда 20% арзан баға. Аль-Кайрат шайына 30% жеңілдікпен 890 теңгеге ғана қойылған. 7 ақпанға дейін қаладағы Анвар сауда желілерінде осындай бағалар ұсынылып отыр. Үлгеруге тырысыңыз. Арзан бағаға қойылып, жеңілдік жасалып жатқан тауарлар саны шектеулі болуы да мүмкін. Анвар сауда желілерінде арнайы акция бойынша төмендетілген бағадағы
тағы тауарлар сатылымға шығарылуда. Сондықтан да еңізге азық-түлік аларда біздің берген кеңестерімізге назар аударыңыз. Көрермендер, біз эфирге қайта оралдық. Эфир тізгінде мен Эльмира Көшекбай, және біздің студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар, таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қуанышгүл Серікбаева және Құралай Әленова. Барлық Ақтөбе жұртшылығы танитын дәстүрлі әнші Күміс Көмейші Станбай біздің керемет әнші апаларымыз. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте жақсы. Күндеріңіз қалай басталды? Өте тамаша. Мен сіздерді көріп өте бір қуанып тұрым, жадырап, жайнап, таңертең. Ендеше бастайық сұхбатымызды. Жалпы шығармашылықтарыңызда қандай өзгерістер болып жатыр, жаңалықтар болып жатыр? Шығармашылығымызда жалпы, біздер енді білесіздер, облыстық халық шығармашылық орталығының жанынан құрылған әдеп деген топ біз. Осы биыл 5 жыл болады, осы әдеп болып екеуміз, Құралай құрбым екеуміз қосылып ән салып жүргенімізге. Біз жаңалықтарымыз осы қаладағы барлық мәдени шаралар, атаулы күндер, осылардың бәріне біз дайын біз. Қай жерге концерттік бағдарламаларға жібереді, сол жерде ән салып өзіміздің шығармашылығымызбен айналысып жүрген жағдайымыз бар. Жалпы, қазіргі кезде тыңдармандар дәстүрлі әнге деген сұраныс қандай? Дәстүрлі ән ол еш жерде де қалмайды ол, қайта қазір бұрынғыдай емес, барлық жерде жырға, әнге, дәстүрлі әнге көп көңіл бөліп, мектептер ашылып жатыр қаншама балдарды. Бұрын тек балалар музыкалық мектебі болса, қазір мынау білім ошақтарының ішінде арнайы домбыра үйірмесі деген нелер ашылып жатыр. Бұның бәрі құбақып, біз естіп жатырмыз балдарға тегін, ақысыз оқу. Әр мектепке барсаңыз, кемінде 25-30 оқушы мектепке осындай ән үйірмелермен айналысып жатыр. Енді жаңа өзіңіз сөзіңізді айтып қалдыңыз. Қазір мектептер көп, балаларға арналған, мектеп бұрасынан бастап үйретіп жатыр домбыраны, дәстүрлі әнге қызығушылықтарын оятып жатыр. Өздеріңіз шәкірт тәрбиелеу жағына қарай. Енді біз үнемі осындай жаңағы телеарналарға шақырған кезде бізден көбінесе сұрайтын сұрақ осы сұрақ қойылады көбінде. Шәкірттеріңіз бар ма деген. Негізі шәкірттеріміз баршылық, бірақ енді дәл қазір айналысып жатырған жоқпыз шәкірт тәрбиелеумен. Осы концерт, осындай қаладағы шаралар сонымен айналысып жатырмыз. Алдағы уақытта қандай бір жоспарларыңыз бар? Мүмкін гастрольмен Қазақстанның барлық өңірлерін аралап, болмаса осы Ақтөбенің барлық аудандарын, ауылдық жерлерде аралап, өздеріңіздің бір әндеріңізбен кеш қойып, концерт өткізу жоспарларыңызда бар ма? Әрине бар. Бізге биыл 5 жыл болды деп айтып отырмын, сондықтан өзім мінекі осы жақын 1-2 күндікте біз Құралай көбісте қасиетті сілелі жыр елінде туып өскенбіз. Өзім қасиетті Қармақшы деген жерде туылғанмын. Сондықтан сол жерге барып, өзім сол жақтың мәдениет қызметкерлеріменен сөйлесіп, кездесіп, осылай бір өзімнің туған жеріме деген сағынышымды әнмен жеткізім келіп, осы Құралайды және де жұмыста тағы да бір-екі өнер адамдарын ертіп, гастрольдік сапарға шыққымыз келіп отыр, әуелі Алла қолдаса. Сапарларыңыз сәтті болсын. Рахмет, барып келгеннен кейін осы март айында жоспарлап отырмыз, осы Ақтөбеде бір үлкен жерде өзіміздің кішігірім концертімізді беріп, халықтың алдына жаңа сіз айтып отырсыз, көп жерлерде жүресіздер деп. Әрине біздер қазір сұранысқа иеміз. Біздер енді жаңа шәкірт туралы айта кетейін, келіп
сіздерден сабақ алуға бола ма деген бала болса, біз үйретіп жіберуге дайынбыз. А бізде былай қазіргі ата-аналар балдарын алып келгеннен кейін талап көп сұраныс болады мұғалімнен. Себебі біздер концерттер болады, біздің уақытымыз жетпейді. Иә, кей кезде баланың уақытына сағат 3-ке шақырып қойсақ, ол күні бізде концерт болып қалуы мүмкін. Сондықтан біз келіп тұрған балаға біз ешқашан кейін қарай қайтармаймыз. Өзіміздің барынша өнерімізді үйретіп жібереміз. Жалпы жаңа сөзіңізді айтып кеттіңіз, енді ауыл елді аралап, жаңағыдай концерт қойып қайтсақ, өзіміздің туған жерімізге барып, сағынышымызды басып қайтсақ деп жатырсыз ғой енді. Жалпы ауылдық жерде ауылға қаншалықты көп жиі барып тұрасыздар? Енді дәстүрлі әннің сұраушылары көбінесе ауылдық жерлерде деп ойлаймын. Қазақылықтың қаймағы бұзылмаған Қызылордадансыздар. Біз Ақтөбеде осы көп жерді араладық. Кеңқияқ, Мартөк аудандары. Біздер өзіміз жеке концертпен бармасақ та, біз осы облыстық шығармашылық орталығының құрылған барлық әртістердің барлығымыз осы. Біздің себебі, біздің жұмыстағы негізгі міндетіміз ауылдық жерге көмек көрсету. Халық шығармашылық орталығы методикалық болсын, басқа тұрғыдан болсын. Сондықтан біз жиі-жиі іссапарлар жасап отырамыз. Жақында Ырғыз ауданы шақырып отыр. Ол мынау күннің ауа райының құбылмалығына байланысты біз осы наурыз айына жоспарлап қойдық. Амандық болса, Ырғызға да барып, өзіміздің концерттік бағдарламамызды беріп қайтамыз. Жалпы, көп жерлерге барғанда жиі сіздерден сұрайтын, қандай әнді жиірек сұрайды? Сіздерді көрген кезде осы ән айтып беріңіздерші деп өтінетін халықтың ең сұранысына ие әндер. Қандай әндер? Көбіне бізден осы кейінгі репертуарға қосқан Қарақат Әбілдинаның репертуарынан жақсы адамдарымды сұрайды көбіне. Мен де сіздерді сол жақсы адамдарым деген ән арқылы танимын. Барлық ақтөбеліктер солай таниды деп ойлаймын. Біз келсек, жақсы адамдар қыздар келді. Осылай қалжыңдайды. Жақсы адамдар дегенің өзіде жүздеріңіз жарқырап, үнемі күліп, жайнап жүресіздер. Жүрген жерлеріңізде сіздерді Ақтөбенің барлық мерекелік шараларынан көреміз. Бір керемет көңіл күй сыйлап, дәстүрлі әнді осындай бір керемет үнмен, әдемі сондай бір кербез сұлулықтарыңызбен көрсетіп, дәріптеп кетесіздер. Сондықтан да сіздерге алдағы уақытта шәкірт тәрбиелеп, осы бір шығармашылық жолдың өздеріңізден әрі қарай да дамытатын жас шәкірттеріңіздің де көп болғандығын тілейміз. Жалпы алдағы уақытта өздеріңіздің жеке репертуарларыңызда ән бар ма? Жеке дарайтын, жеке репертуарларыңызда. Біз осы осыған тоқталайықшы. Мен осы шығармашылық орталығына келгеніме 30 жылдай уақыт болып қалды. Құрылайға да 20 жылдай уақыт болып қалды. Бұрын біз осы 5 жыл бұрын әдеп болмай тұрған кезімізде жеке айтатымыз. Әрине, біз сол кезде репертуарға байымыз. Қазір мұны әдеп болғанның өзінде де айтпай, бізде ән жетерлік. Қандай әндер бар? Жалпы сіздердің өнерге қатыстарыңыз, енді бұл жаттан сұрақ болса да, сондай бір әдемі дауыстарыңыздың бояуы әдемі, арнай жаттығулар жасайсыздар ма, әлде бұл бір тума талант па берілген сіздерге? Жалпы қанша жастарыңыздан сахнаның төрінде жүрсіздер? Ес білгеннен дейді. Негізінде осы әнге, домбыраға қызығушылығымыз сол мектеп қабырғасында жүргенде басталды. Негізі сол кезден бастап ән айта бастадық, қолымызға домбыра алып, алдымыздағы жаңағы апаларымызды, ағаларымызды, дәстүрлі әншілерді, сол кісілерді тыңдап өстік, өнерге солай келдік негізінде. Сол махаббатымыз сол кезден басталған негізі. Жалпы сіздерді, екеуіңіз де қызылордалықсыздар. Сіздерді Ақтөбеде тоғыстырған. Енді өмірдің ағымы шығар деп ойлаймын енді. Тағдыр дей ма, бұйрық дей ма, солай келдік енді Ақтөбеге. Жалпы көп өнерде жүрген қыз балалардың басты, өнерге енді қадам басып келе жатқан қыз балалардың іштегі қорқыныш уайымдары ол ертең отбасы болғаннан кейін, ана болғаннан кейін шығармашылығым тоқтап қала ма, көпшіліктің алдында жүруге рұқсат ала аламын ба, өзімді еркін ұстай аламын ба, шығармашылығым тоқтап қалмай ма деген сияқты уайымдар. Сіздер осы жас қыздардың, бойжеткендердің өнерге енді қадам басып жүрген үндеу айтыңыздаршы, осындай нәрселерді алып жүруге болады деген сияқты. Мен қыз балдарға айтар едім, адам әуелі өзіне өзі мықты берік болу керек.
Мен қорқынышты ештеңе де жоқ. Бұл өнер деген бұл екінің бірінің басына қона бермейтін бақ, бұл Алланың берген сыйы. Ол сыйды мысалы көп адамдар бар, осы керемет өнерін тастап кетіп жатырған. Кейін өкініп жатырғандар қаншама. Біз өмірімізде ешқандай өкініш жоқ. Шүкір. Негізінде өнерді алып жүргенде үлкен жауапкершілік қой. Иә, дұрыс айтасыз. Үлкен жауапкершілік. Қандай жаста болса да елдің алдына шығу, сонымен қатар жанұяны, жан ұялы болып, балалы шағалы болып оны қоса алып жүрудің өзі үлкен жауапкершілік. Дұрыс айтасыз. Осы орайда сұрағым келгені, әйел ретіндегі, жар ретіндегі, ана ретіндегі образдан бөлек өнердегі, әнші ретіндегі, өнер адамы ретіндегі образды қатар алып жүру қаншалықты оңай деген сұрақ. Бұл жерде енді бір күрсініп алу керек қой. Қазір енді біздің уже табиғатымыз үйреніп кетті. Алғашқы кезеңдерде. Иә, алғашқы кезеңдерде. Қиналған кез күндер болды ғой, әрине. Қазір уже есейдік па, өмірге үйрендік па? Қазір уже бізге жеңілдеу уже. Үйреніп кетті. Осы өнерде, сахнада қалай жүрміз, қалай өз-өзімізді ұстаймыз, үйде де сондаймыз, болашағымыз. Бұрын ертеректе гастрольдік сапарға ол кезде мынау Ақтөбенің көп шалғай аудандары болады. Ондай жерлерге бір күн, екі күн қонып, балдарымызды тастап кетуге қорқыныш, үрейлер болады. Қазір балдарымыз есейді, Ақтөбеміз біздің көркейді. Қазір жолда ешқандай қиындық жоқ. Таңертең барасың, таңменен шықсаң, кешке үйіне келесің. Қазір бізге тіпті біз сапарға шығуға біз сұранамыз қазір. Өткені баяғы енді ертеректе шыққан күндерімізді сағынамыз. Өте қызық қой ауылға барып ән салған, ауылдың дәмін, қазір соғымның дәмін ауыз деп қайтқан. Осы кезде керемет. Өнер адамдары осындай өте қиын күндердің бәрін кешіп, осылай болған адамдар, ол енді мен айтайын, ол халық ол кісілерді таниды. А қазіргі жастар не? Ауылға барғысы келмейді, ән салғысы келмейді. Сосын бізде де біздің шығармашылық орталығы болғаннан кейін бізде әртүрлі шаралар болады. Қайырымдылық концерттері, мысалы қарттар үйі, зағиптар үйі, тастанды балалардың үйі, сосын жағы түрме бар, неше түрлі. Сондай жерлерге барып ән саламыз. Ашастар кейде қорқады, мысалға сондай жерге барып ән салуға. Сондай жерге барып ән салып, содан кейін барып есейген біздер енді біз ештеңеден қорықпаймыз. Бізде халық қай жерде жүрсек те бізді жақсы қабылдайды. Біз кеше жақын арада осы қайырымдылық концертпен осы түрмеге бар. Ол жерде де жақсы адамдар. Енді өмірде әр адамдар болады, олар жаңылысып кеткен. Сондай жақсы адамдарым деген әнімізді айтқанда қандай болып ол кісілер ырза болып қалды. Олардың бір көңілі көтеріліп қайтты. Халықтың адамы болғаннан кейін, халықтың ортасында жүргеннен кейін, қай жерінде жүрсек те, біздің қазақ өзі қашаннан ақ көңілі, қонақ жай халық, оның үстіне өнер десе, ішкен астарын жерге қоятын, өнер адамдарын төбесіне көтеріп сыйлайтын халықпыз ғой енді. Жалпы үйіріңізде жарларыңыз, балаларыңыз айта ма, мама, осындай әнді айтып берші маған, домбырамен деген сияқты. Біз қосыла айтамыз, дайындаламыз. Сіздер шығармашылықпен айналысасыздар ма отбасыларыңызбен? Енді біздің балдарымыз енді біз оларда есін білгеннен оның үстіне ананың сүтімен бар еді ғой негізі өнер деген. Сондай тәрбиеде келе жатырғаннан кейін ба балаларымыз осы өнерге өзінен өзі баулып, өзінен өзі тәрбиеленіп кетті десе болады. Үйретпей ақ. Қанмен беріліп, ананың сүтімен беріліп. Ананың сүтімен, оның үстіне көзін ашқаннан көргендер осы домбыра, ән. Сондықтан осыған енді тіпті біздің репертуарымыздағы айтатын ән термелеріміздің сөзіне дейін жаттап алған. Термемізді мысалы кейде біз көбінде дайындалмай бір анда-санда айтып қалған кезде кейде ұмытып қалып жатамыз. Сонда балам мысалы мен өзіме балам есіме салып жібереді. Енді соған дейін жаттап алған. Керемет. Енді бесікте жатқаннан бастап домбыраның әуезін естіп өскен бала, ол қазақылықты бойына сіңіріп өскен, нағыз азамат, азаматша болып өседі деп ойлаймын. Енді мен де келген студиямызға келгенде, домбыраларыңызбен келіп отырғанда, сіздер келіп отырғанда қалайша ән сұрамайын. Керемет бір әндеріңізді орындап берсеңіздер біздің көрермендерімізге. Қандай әнді? Сіз жақсы адамдарым деп айтып жатырсыз. Біз өзіміз енді өнердегі құрбымыз ғой, Қарақат Әбілдина.
Қарақат Абельдинаның тағы бір жақсы әні бар. Сол кісінің репертуарынан қызымыз елдің бақытын тапқан өнерден деген әдемі әнін ала келдік репертуарымызға. Жақсы адамдарымға серп болсын деп. Жерде зал толы шапалақ болатын еді. Домбыраның дауысы енді қазақта айтады ғой, Қадыр Мырзалиев, екшектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп. Бір жанымыз рахаттанып, кәдімгідей бір сусындап қалдым. Керемет дауыстарыңыз да керемет. Нандай өнерге қалайша басып, қалайша шапалақ ұрмасқа, қанат шығармашылық жолдарыңыз талмасын, сарқылмасын. Рахмет. Қанша жасқа келсеңіздер де, сахнаның төрінде әдемі 18-дегі қыздай болып жадырап, жайнап жүре беріңіздер. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Бүгінгі біздің студиямызға келіп, қонақ болып, керемет әнші шоуларыңызбен бөліскендеріңізге көп-көп алғыс айтамын. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Қуанышгүл Серікбаева және Құралай Әленова дәстүрлі әншілер. Әрі қарай да студиямызға келетін қонақтарымыз бар, сондықтан да назарларыңыз бізде болсын. Thank you.
көрермендер, эфирде жаңа таң бағдарламасы, эфир тізгінде мен Эльмира Көшекбай. Жаңа ғана бізде дәстүрлі әншілері қонақта болып, керемет әуезді әндерін айтып, көңіл-күйімізді көтеріп кеткен болатын. Енді қазір бізде екінші қонақтарымыз да домбыраға қатысты. Жыр Едіге, Ередіге жыр мектебінің шәкірттері және де жетекшісі Жеңіс Әкімжан, Қуаныш Деліна және Әділбек Сарин. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көңіл-күйлеріңіз қалай? Шүкір, рахмет, қайырлы таң. Мынау енді біз сіздердің студияларыңа келіп қалдық. Ер Едіге жыр мектебінің шәкірттерімен және мен. Қуаныштымыз сіздерді көргенімізге. Бүгін бір керемет әдемі әңгіме болады деп ойлаймыз. Жалпы сұхбатымызды бастайық. Жалпы Ер Едіге жыр мектебінің ерекшеліктері туралы, жетістіктері туралы, осы уақытқа дейін атқарған жұмыстары туралы айта кетсеңіз. Қашан ашылды? Енді Ер Едіге жыр мектебі осыдан март айында 2 жыл болады енді алдымызда. 2021 жылы марттың 16 күні ашылды. Содан бері қызмет жасап жатырмыз. Онда жасап жатқан қызмет біздің қазақтың ескі жыр дастандарын осы халыққа, балдарға үйрету, соларды тәлім тәрбие беру. Сол жерде жалғыз мен емес, 3-4 жігіт қызмет жасап жатыр. Біреулері көне тарихымызды тексеріп, қарап, зерттеп, соның ішінде көне сөздерді кітап қылып шығарып жатса, екіншілерді осы шәкірттерді дайындауға көмектесіп жан жақты жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы осы уақытқа дейін 2 жылдың ішінде қандай бір жетістіктерге жетті, қанша шәкірт тәрбиеледіңіздер, үлкен сахналарда өнер көрсеткен уақыттарымызды, үлкен бір белестерді бағындырған кездер айта кетсеңіз. Енді бұл Ер Едіге мектебінің шәкірттерін бір жылдың ішінде, бір жыл болмай осы облыстық жыраулар байқауларына бас жүлдені алған шәкірттер бар. Сосын республика көлемінде болып жатқан, жан жақта басқа облыстарда болып жатқан, республикалық конкурстарға барып жүлделі болып келіп жатқан. Соның ішінде 40-тай шәкірт оқып жатыр қазір. Сол 40-тай шәкірттің ішінде 10 жастан бастап сол 16, 17, 18 белгілі 4-ші курстың балдары бітіреді. Сол Ер Едіге мектебі. Сондай-сондай жақсы жетістіктері бар. Алды балдардың 10 шақты дастан жаттаған. 10 шақты дастан деген енді 10 сағаттай жырлайды деген ғой. Иә. Былай айтқанда. Бұрынғылардың көненің көзімен, бұрынғылардың сарқытымен осындай бір көне көз біздің енді жыр термелерді қазіргі жастар көбіне елте қоймайды, жаттауға да, дастандар жаттауға да көбіне құмарта қоймайды. Жалпы осы шәкірттеріңізге сұрақ қойсам, таңдауларыңыз қалай осындай жыр мектебіне түсті? Ең бірінші мен осы 2017-2018-ден бері дәстүрлі әнде оқыдым. Сол осы 2022-нің оқу жылында осы Әділбек ағайым келді Қазанғап мектебіне. Сол мені қарап алды сол өзінің мектебіне. Жалпы, дәстүрлі әнге деген қызығушылығың қалай оянды? Ата-анаң дәстүрлі ән айта ма болмаса, сонда бір ортада қалай қызығушылық пайда болу үшін де әсер ететін дүниелер болады ғой? Папа менде музыкалық мектепті бітірген, өзі ән айтады, күй тартады, сол музыкальный мектепке берді. Дильназ? Менің де әкем осы ән айтады өзі, сөйтіп музыкальный мектепке дәстүрлі әнге түстім. Қазір де дәстүрлі әнді оқып жатырмын. Кейін осы колледжде бізді концерттерге жіберетін, ол концерттер жыр терме. Сол концерттерге барып, колледждегі қыздардың, ұлдардың ән терме жыр айтып жүргендерін естіп, қызығып, қазір осы жырды үйреніп жатырмын. Жалпы болашақта атқаратын жұмыстарыңызбен, жалпы болашақтарыңызды осы өнермен, дәстүрлі әнмен байланыстыра аласыздар ма? Бір қандай да бір үлкен алға қойған бір мақсаттарыңыз бар ма? Әрине. Осы кетсеңіздер. Қазақ еліне бір сыйлы бір өнер адам болу. Оның ішінде жыр айтып, ән айтып жүрсем, бұл ең үлкен сол жетістік. Дегеніңізге жетіңіз деген келеді. Жалпы ұстаз ретінде шәкірттеріңізге қандай талаптар қоясыз? Жалпы Әділбек ағайларыңыз қаталмайсын дерге дастандары жаттағанда, термелерді үйреткенде қандай талаптар қояды? Жоқ, қатал емес ағай. Айтады ғой, жаттап ал дейді сол.
Бір кішкенде айтқаны жаттап отыр. Алғыр ма шәкірттеріңіз сонда? Алғыр. Менде оқытқан жаңа айтып отырмын, 40-тай бала оқып отыр. Оның ішінде жаңа 10 жас пен енді 18-19 жастың арасында әрқайсысы да мына мен ойлаймын. Мына жырды жаттау үшін, жырды әрмен қарай жалғастыру үшін балдар ол өзінің елінің мақамын беру керек. Мақам деген қазір біздің қазақ бір жерде бір қазақ болғанмен анау Шымкент жағы басқаша сөйлейді. Иә. Алматы жағы басқаша сөйлейді. Қараған жағының сөзін қарап тұрсаң, диалекттері өзі көрініп тұрады. Иә, оның мынаяқтікі, мынау мынаяқтікі, мынау батыстық екенін, мынау Ақтөбенікі, оның ішінде мынау Шалқардікі екенін көрініп тұрады кейбір жерлерде. Сол сияқты мына жырдың да, әуеннің де бір өзінің ерекшеліктері бар. Әр өңірдің бөлек-бөлек. Мына Арал ғазалы бөлек айтса, біздің ұстазымыз Наурызбек жыр айтады ғой. Біздің Ақтөбе, Шалқар, Хорезм бойы бір мақам бір бөлек айтады, бұлардың сөздері де айту манерасы да бөлек деп. Сол сияқты осы мына Ақтөбенің өзінің жыр мақам дастандарын өзім сол балдарға үйреткеннен кейін, бұлар мына мен 92 жылдан бері осы Ақтөбедемін. Осы жырды ашайық, жырды ашайық деп айтып жатқанда, 29 жылдан кейін барып ашылды ол. Мәссаған. Ал сол 29 жылдан бері күткен нәрсенің енді жетістіктері осындай болып жатқанда, мен ол күмәндемеймін. Әр нәрсе ниетке байласты дейді ғой. Біздің ниетіміз сол жырды ашу болып еді. Сол ниетімізге қарай мына келіп жатқан балдар ғой. Алла қалауымен. Дұрыс айтасыз. Жалпы өзіңіз қашаннан бастап жыр термені орындайсыз? Сізге бұл қасиет, қызығушылық қайдан берілген? Енді бұлдың өзі жыр терме дегеннің өзі түп тарихы енді көне жаңағы мұрағаттарды ақтарып, әр өңірдің мақамы бар, Торғайдың бөлек мақамы, Ақтөбенің мақамы деген сияқты. Олардың өзін зерттеп, зерделеп, бағамдап, ара-жігін ажырата білудің өзі өнер. Сізге соның барлығы кімнен дарыған, қызығушылығыңыз қайдан алады? Енді ол дары деп былай айта алмаймын. Мен біз жалпы қазақтан қанға байланысты дейді ғой тектілік. Ал менде бір орыс балдар бар. Ол қанында оның жысылығы жоқ қой. Бірақ соны Өмірхан Жетесіп деген бір ағамыз бар. Сол 18 баланы балалар үйінен асырап алған. Ішінде орысы бар, басқа да ұлттар бар. Соның екі баласы менде. Екі орыс, бір орыс қыз бала, 11-де, 11-де тағы бір орыс ер бала, екеуі де. Олар енді қанында жоқ, бірақ енді әкесінің үйіндегі асырап отқан анасының бағыт-бағдарына байланысты алып тұр олар. Ал енді мен жас кезімден әкемнің өзі ән айтты, жыр айтты, терме айтты. Сол ыңылдап қазанғаптың күйлерін домбыраға салып тартып отыратын еді. Сол әкеміздің сол кішкентайымыздан сол ән, жырға, әуенге ғашық болғанынан бізге де сол арқылы қанымызда бала кезімізден тыңдаған солай келді. Мен армиядан келгеннен кейін осы студия ашылды, 2 жылдық жыр терме деген, ән жыр деген. Сол студияны бітірдік, Бақтыгерей Сандыбай ағамыз сабақ берді, Света Мырзабай бабамыз сабақ берді. Солардан 18 бала бітіріп шықтық Ақтөбеде. А 2 жыл біз бітіргеннен кейін Мұхтар Арынып қайтыс болып кетті. Содан кейін ол студия жабылып қалды. Содан кейін жыр терме еш жерде оқылған жоқ. Тек музыка пәніне мұғалім болып қана оқылды. Содан шыққан 18 бала сол бітіріп шыққан. Әр жерде қалада сабақ беріп отқан, халық әнінен, термеден сабақ беріп отқан аудандарда, Ойылда, Қандағашта, Шалқарда, мына Мартукте, Хлебодар дейді ғой, мына Саржарда. Сол жерде сабақ беріп отқандардың бәрі сол менің группаласым болды. Бәріміз сол бір мектептен. Бір мектепте бітіріп шыққан. Ал енді сондай мектеп жыл сайын жалғаса бергенде 92 жылы басталды ғой. 2023-те 30 жылдың ішінде бізде қазір 500-ге жуық жыршы шығатын еді. Өкінішке орай ол ондай болмады. Бірақ сол мектептен түлеп ұшқан сіздер сияқты ірі өкілдері бар кезде Ақтөбеде де дәстүрлі әншілердің, жыршы термешілердің үлкен мектебі қалыптасатыны сөзсіз. Себебі сіздердің арттарыңыздан еріп келе жатқан шәкірттеріңіз бар. Олар қазір үлкен сахналарда шығып, көрініп жүр. Келісесіз ғой? Дұрыс, ол міндетті түрде. Енді қазір айтып отырмын ғой, колледжде мен заңды түрде сабақ көрмеймін. Ал бірақ сол колледждегі менің оқушыларым бар, мұғалім. Жеңіс Елемесіп деген, Нұрпейіш деген оқушыларым бар, олар әннен сабақ береді сонда. Олардың бітірген сол әншілікті бітірді, бірақ менде үйден келіп, олар осы жақта колледжде оқып отырған кезде, мен ол еш жерде сабақ көрмеймін. Сол үйден жырды термен үйренетін еді, сол балдар. Солар қазір әннен өздері сабақ көріп жатыр, бірақ оқушыларын термені қоса алып жүрсін, жырды қоса алып жүрсін деп маған ередегі мектебіне жаздырып тіркеп қойды. Бұлар өздеріне сабақ болса,
алдынша демалыс күндері маған жұмыстан келіп, кейбіреулері сол біздің ауданда тұратын балдар, мына Дилназдар біздің көрші тұрамыз, үйден келіп сабақ алады. Терме, дастан қазір Қобыландыға дайындалып жатыр, Қобыландының үлкен республикалық конкурсы болып жатыр. Соған жарты сағат Қобыландыдан, жарты сағат өзінің тағы жаттағаны, сол екі дастанды қатар жаттап жатыр. Қобыландыдан, сосын Қарасай Ғазидан. Ол әрқайсысы жырлы, жыр деген енді кемі бір сағат айтылатын жырлар ғой. Дұрыс айтасыз. Жалпы осындай жас өскелең ұрпақтың қызығушылықпен өзінің ынтасымен барып, бос уақытында барып, үйреніп, қызығып, осылай дамып, бұның өзі енді бір қазақтың өлмеуіне алып баратын нәрсе ғой. Сондай бір жастардың бар екендігі әрине көз қуантады, және оларға бағыт-бағдар беретін сіздер сияқты ағалар бар кезде осы мектептің үлкен деңгейде көрінетініне сенімдіміз. Енді қазақ келген қонағынан қонақ кәде сұраған, домбыра мен келгеннен кейін құлағымыздың құрышын қандырып бір керемет терме орындап берсеңіздер. Кім бастайды? Қыздың жолы жіңішке деп, Дилназ бастамай ма? А, Дилназ бастай. Бастай берсін. А, бастай берсін. Наурызбектің термесі домбыраны қолға алып. Тайын термеге, терме бір деген насият, пайдалы нәрсе жігіттер, адамға ақыл бермеге, кем болмайсың жігіттер, жастайдан алсаң өнеге, асылық сөйлеп әр жерде, ай болма бір тілім ешелменде, басыңа түсе бір қызық, көкіреңі сасынып, ақыл айтпа жасын күйіні, айтамын сөзі асырып, сенің жәмәні еген деп, аяққа жүрме басылып, дүние білсең дөңгелек, дәуірінде сүрсең көлбеңдеп, сыртыңнан өлім бағып жүр, бір күні сені көрем деп, бар жоғына бұл өнді, бәлінде түген дегенмен, сақтағы ебізді пендемді. Сәулелі жарық дүнияда жүзімізде басып алшаңдап, алға қарай аршаңдап, 25-тің кезінде кескірде болады алмастай. Болсаң жігіт қылшылдап, өскінің де болып, жүреде берме сыпылдап. Қайнаған жастық шаңдау, құдайдың берген бағында, дәулет малын құралып, қолдап тұрған уағында. Болсаң жігіт шегінбей, алға қарай ағымда, бір нәрсені көздеп шығып, құр жүгірмей сағымға. Күндерден күндер өткенде, ай бастан өтер жастығын, кеуде қалар бастығыны, сол үшін де жігітір базарлы өтсін тасқының, өзім деген достың көз аларды қарағаны, болмасын ішіне қастығың, таудың сәнінің келтірген, белестенген асқыры, жағалай майса көк шалғын, жиектенген асқыры, жағалай ұшса үстінен, сыңдап олар ақсары, елдің ішетін елдің сәнінен келтірген, ел ішінде азамат, мынау жәмәні еген деп, бойыңа қарап дүңгілме, мүмкін деп олар кәрамат, бенені көзі тоймай жүр, ойламаса қанағат, қанағат қарын тойғызар, сақтаса құдайы саламат, жылқыдан мінген қазанат, дүңгіленген тұяғы, асында жүр ойнаса, жігіттің тарқар құмары, ай жайнаса көздің жанары, жолдасы болса келме қас, беріліп тұрса ықылас, адам сәні шүберек, үстіне кесе атылас, уысында тоймаған негізінде жармас, жақсы достан айырма, іздегенменен табылмас, көке құдай құйған соң сөйлеуге тілім жаңылмаса. Айтады ғой қазақта, топ ішінде жігіт көп, азаматы бір бөлек деп, нағыз қолына домбырастаған, қазақылықты бойына сіңірген, осындай керемет әуезді үні бар, сен сияқты жақсы, осындай бір азаматтарың өсіп келе жатқандығы біздің еліміздің болашағының жарқын болатынына, біздің дәстүрлі өнеріміздің, жыр мен терменің мектебінің тоқтамайтындығының кепіл деп ойлаймын, талабыңа нұр жаусын. Амин. Енді Дилназды тыңдайық. Жасағанның кем жасағаны, жүрсін деп аторнына екі аяқ,
қасына ұстасын деп қол жасағаны, басына естісін деп екі құлап, көрсін деп маңдайына көз жасағаны, жүрсін деп сайран едіп ай, шаттық менен нұр етіп пендесіне күн жасағаны, сағатты 24-ке ай, және бөліп басына естісін деп. Қазақ жоқ, ішім жылып кәдімгідей құлағымның құршығаны керемет болып қалдым. Біздің көрермендерімізде дәл сондай керемет әсер алды деп ойлаймын. Талаптарыңа нұр жаусын. Қазақтың сендердей қазақылықты дәріптейтін. Осындай бір домбырастаған адам енді міндетті түрде қазақы киім киімді киіп шығады. Оның сөз сөйлеу мақамы да бөлек болады. Сондықтан сендер сияқты ұл-қыздардың өсіп келе жатқандығы, сіздердің ағайларыңыз Әділбек ағай қалыптастырып келе жатқан мектептің бар кезінде дәстүрлі біздің өнеріміз ешқашан өлмейді деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Шығармашылықтарыңыз дами берсін, тоқтамаңыздар, әлі де шәкірттеріңіз көп болсын. Алда келе жатқан екі жылдықтарыңызды керемет облыстың көлемінде үлкен деңгейде тойлаңыздар. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет бүгін келіп уақыттарыңызды бөлгендеріңізге. Рахмет, алла тағаларыңыз болсын. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі біздің эфиріміз тәмам, өзінің мәресіне жетті. Сіздерге осынша уақыттың ішінде бір керемет әсер сыйладық деген ойдамыз. Эфир тізгінінде болғанымен Эльмира Көшекбай, келесі кездескенше хош, сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, қазір арнамызға келетін қонақтарымыз бар. Сондықтан да назарларыңыз бізде болсын. Арнаны ауыстырмаңыздар. Дәл қазір біздің студиямызға дәстүрлі әншілер, жыршы, термешілер келіп, осы студиямызды керемет бір көңіл күйге бөлейтін болады.